Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нейла Берханқызы, сурд аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Ұзақ уақыт тұралап қалған құрылыс жанданатын болды. Қала орталығындағы бұрынғы Динамо стадионының орнына сауда нысаны салынбақ. Қаламызда Бородулиха ауданы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің жәрмеңкесі өтті. Мұнда шаруа қожалықтарының ет пен сүт өнімдері саудаланды. Алдағы жылы Астанаға 20 жыл толмақ. Осыған орай семейлік жастар арнайы шара өткізді. Жыл басынан бері 74 судьяға қатысты тәртіптік жаза қолданылған. Оның ішінде 5 облыстық соттың төрағасы мен 2 облыстық сот алқасының төрағасы бар. Бұл туралы жоғарғы сот кеңесінің отырысында айтылды. Судьялардың кәсіби этикалық кодексі қабылданып, оларға біліктілік талаптары күшейтілгенмен дауласушы тараптардың шағымы азаяр емес. Азаматтардан биыл судьяларға қатысты 500-ден астам шағым түскен. Сондай-ақ теориялық білімнің таяздығына байланысты 4 судья жұмыстан кетсе, тәртіптік комиссияның шешімімен тағы 10 судья қызметтен қуылған. Жоғары сот кеңесінің отырысында судьяларға қатысты осындай бірнеше шағым қаралып, Алматы және солтүстік Қазақстан облыстарының азаматтық істер бойынша алқа сот төрағаларын тағайындау туралы ұсыныстар қаралды. Те судьи, которые имеют стаж работы от 5 до 5 жылдан 20 жылға дейін жұмыс өтілі бар судьялардың 5 жыл сайын біліктілігі бағаланып отырады. Біз олардың теориялық білімі мен дауларды шешу сапасын анықтаймыз. Бұдан бөлік тәртіптік комиссия деген бар. Биыл 10 судьяны жұмыстан босаттық. Олардың барлығы аудан қала деңгейіндегі судьялар. Семейде ұзақ уақыт тұралап қалған құрылыс жанданатын болды. Қала орталығындағы бұрынғы Динамо стадионының орнына сауда нысаны салынбақ. Бастысы ғимаратта балалардың ойын сауық орны мен жер асты паркингінің болуы шарт. Ол туралы қала әкімі Ермак Сәлімов таяуда журналистермен өткен кездесуде мәлімдеді. Сонымен қатар өзге де екі құрылыстың жайы туралы айтылды. Құрылысы ұзаққа созылған нысандардың бірі Динамо стадионы. Ғимарат сонау 90-шы жылдардан бастап салынбай қалған. Содан бері қаланың сәулетін бұзып тұр. Әкімшіліктің инвестор тауып, оны ретке келтіру туралы әрекеттерінен күні бүгінге дейін ешбір нәтиже шықпаған. Тіпті жер телімі оңтүстік қазақстандық құрылыс компаниясының біріне сенімді басқаруға беріліп, мәселе шешілетіндей болғанымен жұмысты бастаған инвестор ақыр соңында келмеген. Қазірде әкімшілік компаниядан сот арқылы 30 миллион теңге талап етуде. Ал оның орнына жер аумағын 45 миллион теңгеге сатып алған меншік иесін әкелді. Бұл жолы инвесторларға бірінші кезекте мерзім бойынша қатаң талап қойылуды. За полтора года компания должна нам построить там. Бір жарым жыл ішінде компания ол жерге біз айтқан кешенді салуы тиіс. Ол балалардың ойын бөлмесі мен сауда саттық бағытта болуы керек. Көлік қоятын жер қарастырылмағандықтан жер асты паркинг салынады. Бұл біздің қойып отырған шартымыз. Сонымен қатар екінші немесе үшінші қабат толықтай балаларға беріледі. Ал қалғанын өздері шешеді. Бастысы бұл аумақ ретке келтірілетін болады. Сонымен қатар меншік иесі Завет институттың өртенген ғимаратында қолға алмақ. Қаланың құнды нысандар тізіміне енгізілгендіктен, компания ғимараттың сыртқы келбетін сақтауы тиіс. Бұл нысандардың жағдайы бір жақты болғанымен, сол жағалауда салынбай қалған мешіттің мәселесі белгісіз күйде қалуда. Әкім бұл нысан тұрғысында шарасыздығын жеткізді. Вы знаете, судьба его изначально была очень печальная. Өздеріңіз білесіздер, бұл жер өзі басынан бастап дұрыс болмады. Орны да ыңғайсыз. Халықтың қалай келіп, қалай кететіні, қайда жиналатыны қарастырылмаған. Араптар келгенде олармен келісе жүргізбек болып көрсеттік. Олар құжаттарды сұрастырды. Шындығында біз не істеу керектігін білмейміз. Бұзудың өзі шығын. Ал құрылысты жалғастыру мүмкін емес. Сонымен аралықта қалып қойды. Естеріңізге салар болсақ, қаланың сол жақ бөлігіндегі 4 мұнаралы мешіттің құрылысы 2007 жылы басталған болатын. Содан бері әкімдерде жоба бойынша жұмыс істеген сәулетшілер де, инвесторлар да сан мәрте ауысты. Нысанды аяқтау үшін қоғамдық қор да құрылған болатын. Алайда жұмыстардың 30% орындалғанда құрылыс тоқтап қалды. Басқосуда Ермак Сәлімов бұл аумақты жақсарту бағытындағы кез келген ұсынысты қарауға дайын екендігін жеткізді. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Елжан Мағзұмов, Семей, телеарнасы. Қаламызда Бородулиха ауданы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің жәрмеңкесі өтті. Онда 18 ауылдық округтің шаруа қожалықтарының өнімдері сатылып, тұрғындар делдалсыз сауда жасауға мүмкіндік алды.
Барадулиха өсімдік шаруашылығымен қатар мал шаруашылығы қатар дамыған аудандардың бірі. Бұл жолы жәрмекеге аудандағы ауылдық округтердің шаруа қожалықтарынан 3 тонна 640 келден астам ет әкелінген. Жылқы еті 1500, сиыр еті 1400, қой еті 1200 теңгеден сатылды. Ет көп, бағасы сондай қымбат емес. Біз ойлаймыз, бүгін біздің жарқымыз дұрыс өтеді. Ал келген біздің продукциямыз өтеді деп. Жәрменкеге сондай-ақ 2 тонна май, 500 литр сүт, жарты тоннадай бал жеткізілген. Бүгінде өндірушілердің тауарын тұтынушыға тікелей сатуы тиімділігін көрсетіп отыр. Яғни шаруалар өндірген өнімдерін еш делдалсыз саудалауда. Осылайша тұтынушылардың қол жетімді бағаға әрі сапалы тауар сатып алуға мүмкіндіктері бар. Алайда тұрғындардың жәрменкедегі баға туралы пікірлері әртүрлі. Жәрмекеге жиі келем. Жәрмекеге көңіліміз толады, жақсы. Еттер арза. Көңілім толған жоқ, өйткені ярмаркада айтқан сан еттерінің барлығы 1150-ден болған. Сан еттері 1,5-дан дейді, 1400-ден дейді, одан төмен баға жоқ. Ярмарка хорошо, вот выбор. Жәрмеңке болғаны жақсы, ет мол, таңдау да көп. Етті 1200 теңгеден алдық. Жәрмеңкеде сондай-ақ сүт пен май, құрт пен ірімшік саудаланды. Мұндай шаралар қыс бойы ұйымдастырылмақ. Алдағы сенбі күні Бесқарағай ауданының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді деп жоспарланған. Айта кетерлігі, Северный сауда логистикалық орталығында тұрақтандыру қорының да өнімдері сатылуда. Дайындық бізде жұма күні болады. Картошкадан 2 тонна, әрбір түрінен 2 тоннадан 1 тоннадан алып отырамыз. Бағалары социальный, 83 теңгеден. Тұрақтандыру қорының өнімдері сейсенбі мен жексенбі күндері аралығында таңертең сағат 9-дан 16:00-ге дейін саудаланбақ. Арысгүл Мадвасова, Гүлназ Қаукен, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Семей қаласының бизнес және сервис колледжінде техникалық және кәсіби білім беретін оқу орындар директорларының кеңесі өтті. Басқосуға Шығыс Қазақстан облысындағы колледж басшылары, білім басқармасы мен кәсіпкерлердің ұлттық палатасы филиалының өкілдері және әлеуметтік серіктестер қатысты. Кеңес халықаралық World Skills стандарттарын жүзеге асыру аясында жұмысшы мамандықтарын беделін арттырып, кәсіби шеберлікті шыңдауға бағытталған. Бүгінгі таңда кез келген оқу орны білікті маман даярлауға басымдық береді. Бұл бағыттағы шараларға жұмыс берушілер де қызығушылық танытады. Себебі білікті маман бизнестің бәсекеге қабілеттілігіне әсер етеді. Қазақстан 2014 жылдан бері халықаралық World Skills олимпиадалық қозғалысының мүшесі. Ұйымның мақсаты кәсіби шеберлікті арттыру. Бизнес және сервис колледжі басшысының пікірінше, World Skills стандарттары жұмысшы мамандықтарды таңдағандар үшін үлкен мүмкіндіктер ұсынады. Стандарты волскиз – это те стандарты. World Skills стандарттары өзісінің шеберлерін даярлауды көздейді. Бұл шарттар көптеген мемлекеттерде енгізілген. Еліміз 3 жылдан бері әлем біріншілігіне қатысып келеді. Бизнес және сервис колледжі 2 жыл қатарынан облыстық жарысқа қатысты. Биыл мамырда мейрамхана бизнесі бойынша республикалық байқауда бағымызды сынап қайттық. Шара аясында директорлар кеңесінің мүшелері қала әкімі Ермак Сәлімов пен кәсіпкерлік құрылымдарының өкілдері оқу орындағы маман даярлау үрдісімен танысты. Сән технологиясы, мейрамхана ісі, шаштараз өнері және графикалық дизайн бойынша студенттердің жетістіктерін көрді. Все учебные заведения, которые по данным. Енді осы колледждің базасында World Skills стандарттары бойынша аймақтық чемпионат өтетін болады. Мұнда өзін жетік меңгергендер бас қосады. Оқу орны саңғырлы мамандарды даярлап жатыр. Шараны ұйымдастырушылардың пікірінше, World Skills қозғалысына ерекше мәртебе беру қажет. Осы арқылы жас мамандар бәсекеге қабілеттіктерін әлемдік стандарттар деңгейіне дейін жоғарылата алады. Дарын Сағитов, Әсия Қабдолданова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде қазақ қыздарынан шыққан тұңғыш журналист этнограф аудармашы Назипа Құлжанованың 130 жылдығына орайластырылған мәдени сазды кеш өтті. Шара республикалық Абай Құнанбаев қоғамдық қорының бастамасымен ұйымдастырылды. Алаш қозғалысы кезінде қайраткерлігімен көзге түскен Назипа Сегізбайқызы Торғай өңірінің тумасы. 1905 жылы Семейдегі оқытушылар семинариясында ұстаз болған. Қазақ, Сарыарқа, Алаш газеттерінде әйелдер мәселелеріне байланысты
қатысты мақалар жазады. Журналист орыс тілінде жетік менгерген. Соның арқасында Абай Құнанбайұлы, Ыбырай Алтынсариннің шығармалары орыс тілінде аударылады. Ал қазақ оқырмандары Лев Толстой, Максим Горькийдің әдеби туындыларымен танысты. Кешке Бұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищенің ұлт аспаптар оркестрі мен домбырашылар ансамблі Әміре Қашаубаев атындағы филармонияның әншілері мен қала өнерпаздары қатысты. Мұндай шара тарихи тұлғалардың есімін дәріптеп, олардың рухани қазығымызға қосқан сүбелі еңбегін жастар арасында насихаттауға ықпал еткен, дейді ұйымдастырушылар. Назипа Құлжанованың өмірі мен шығармашылығын, мәдени ағарту қызметін, жазушылық, ағартушылық қызметі жөнінде жан-жақты сөз қозғамақпыз. Заманында өзінің еңбегін сіңіріп кетті. Ірі мәдени ғылыми шараларды өткізуге араласты. Назипа Құлжанова мен оның жәмиғаты Нұрғали Құлжановтардың қазақ тарихында, қазақ мәдениетінің тарихында алатын орны мәңгі есте сақталмақ. Темір тордың ар жағындағы өнер. Қаламыздағы 156-14 түзеу мекемесіндегі жазасын өтеушілер өздері жасаған қолөнер бұйымдарын қызметкерлер назарына ұсынды. Мақсат сотталушылардың еңбекке бейімдеу. Қаламыздағы 156-14 түзеу мекемесінде еңбекке жарамды 471 адам бар. Олардың 210-ы жұмыспен қамтылған. Ал мекемедегі жекеменшік 10 кәсіпорында 82 адам түрлі мамандық бойынша еңбек етеді. Олар жиһаз, ағаш бұйымдары мен арнайы киім тігетін, кірпіш шығаратын және өзге де цехтарға тігінші, тас қалаушы, құрылысшы, сантехник, сельсер мамандықтары бойынша жұмыс істейді. Еңбектерінің нәтижесі бойынша мекеме қызметкерлеріне 3-90-ына бір рет қолөнер көрмесі ұйымдастырылады. Оған жазасын өтеушілердің қолынан шыққан бұйымдар қойылады. Бұл жолы 30-дан астам түрлі бұйымдар қойылады. Шеберлер ұлттық аспаптарын қатар ас үй заттарын өрнектелген қобдишалар мен шахматтың әр түрін жасаған, түрлі тақырыпта салған суреттері де бар. Көрме колониялар еңбекпен қамту 2017 түрме реформасының екінші форумының тұжырымдамасын орындау мақсатында өтіп отыр. Бұл сол тұжырымдаманы орындау мақсатында және сотталғандардың қолөнер бұйымдарына сұранысты жоғарылату мақсатында. Бұл сотталғанға орындау парақтарын жабу болса жұмысқа орналастырып, ал кәсіпкер жеке кәсіпорын ашып жатса мекеменің ішінде, бұл кәсіпкерге еңбек көзі болады. Сонда екі жаққа да тиімді. Керемет дүниелер мұнда қазақтың салт-дәстүрін көрсетіп, жалпы жақсы өтті көрме, ойымыздан шықты. Нұнағаны қазақтың ұлттық тағамына арналған табақтар деп ойлаймын. Өте жоғарғы деңгейде жасалған, оюланып, қол жетімді. Астананың 20 жылдығын семейлік жастар кеңінен атап өтуде. Бейбітшілік стелласы жанында олар бірлік пен бейбіт күннің нышаны ретінде көкке қағаз қарлығаштар байлаған әуе шарларын ұшырды. Айта кетерлігі, акция алдын ала жоспарланбаған. Соған қарамастан жастар белсенділік танытты. Шара желтоқсанның 10 күні өтті. Себебі дәл осы күні ел астанасын Алматыдан Ақмолаға көшіру туралы тарихи шешімін қабылдаған болатын. Қазір елорда әлемдегі ең жас Астана. Сарыарқа төрінде жылдан жылға қарыштап дамыған шаһар бүгінде әр қазақстандықтардың мақтанышы. Әлем мемлекеттері басшылары мен халықаралық ұйымдардың өкілдері бас қосатын Астана күллі қазақ жұртының алтын бесігі, дейді жастар. Бұл акция елордамыздың 20 жылдық мерейтойын тойлаудағы тек бастамамыз ғана. Алдағы уақытта семей қаласының жастарының болашаққа осы 20 жылдыққа орай деген сыйлықтары, мерекелері, шаралары өте көп. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, сау саламатта болыңыздар.